Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kımbatlı balalar, biz bugün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanı Siramin tanısu meclislerimizde odan ara jalgastıramız. Bugünkü bizdin sabahımız, ötken sabahımızdın jalgası. Jene sol өткен сабағымызда біз Худайбия келісім шарты туралы әңгімелескен болатынбыз. Ең соңғы тоқтаған осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның Мединалық кезеңіндегі орын алған ол хиджра жылының хиджра жыл санауының 6-шы жылы орын алған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Меккеге өзінің 1400 сахабалармен бірге умра жасауға шыққан кезде, әрі олар Худайбия деген жерге барған кезде, құрайштықтар олардың алдынан шығып, оларды Меккеге кіргізбеді. Және сол кекілжін мұсылмандар мен мүшриктердің арасындағы, олардың арасындағы 10 жылға келісім шарт, бейбіл келісім шартқа қол қоюмен аяқталғаны туралы сөйлескен болатын. Және Алла Тағала оны өзінің қасиетті кітабының Әл-Фатих сүресінің бірінші аятында арасында біз саған уа елші айқын жеңісті бердік деп осы Худайбия келісімін айтқан болатынбыз. Өйткені оның қандай мұсылмандарға пайдасы бар екендігін біз өткен сабақта тоқталып өттік. Өйткені содан кейін бұл келісімнен кейін мұсылмандар еркін түрде бүкіл араб тайпаларын исламға шақыралатын болды. Және соғыс тоқтады. Міне сол Худайбиядан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қайтқан соң 20 күннен кейін ол Хайбар деген жерге жорыққа шықты. Әрі ол Хайбар Мединаның солтүстігінде орналасқан болатын. Онда яхуди тайпаларының бір тайпасы тұрды. Және сол жерде ол яхудилерді 20 күндей қоршауда ұстады. Сөйтіп мұсылмандар осы шайқаста өте үлкен ынта ыждахат танытты. Әрі яхудилер өздеріне опат келіп жетуінен көз жеткен кезде олар пайғамбарымызға саллаллаху алейхи ва саллям онымен бейбіт келісім шартқа отыруын сұрап жалынды. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям олармен бейбіт келісім шарт жасасты және оларға олардың өмірлері сақталатыны туралы. Бірақ осы келісім шарттың шарттарынан олар Хайбарды тастап кету керек еді және ондағы бүкіл заттарында тастап кету керек еді. Содан кейін ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өздерінің жерінде қалуына рұқсат берді. Бірақ сол өздеріндегі қалған жеріндегі өңдеген бақтарының жемісінің жартысын мұсылмандарға береді. Яғни сол жерде тұрады, өздері бағын дейді, өздердегі сол жердегі. Бірақ соның жыл сайын содан алған өнімнің тең жартысын мұсылмандарға беру керек деген. Бұл да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жеңістерінің бірі еді. Байқап жатсыңдар ә, балалар. Ендігі кезеңде мұсылмандар бірте-бірте күшейе берді және жеңе берді. Және Худайбияда мүшриктер бұрын қалай болғанда да біз мұсылмандардың түбіне жетеміз. Пайғамбарды өлтіреміз, яғни Мухаммадты өлтіреміз, мұсылмандарды жоямыз деген мүшриктер Худайбияда олармен келісімге келді. Соғысты тоқтатайық деп. Бұл да бір ұлы жетістік болды. Міне содан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осыны пайдаланып яхудилерге жорық жасады. Және бұл жорығы да Алла Тағала пайғамбарымызға және мұсылмандарға жеңіс сыйлады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол Хайбарда болған кезінде Мединаға Абу Хурайра радиаллаху анху мұсылман болған күйінде келді. Абу Хурайра, не үшін біз оны осындай ерекше
айтып жатырмыз. Өйткені Абу Хурайра, Аллах оны разы болсын, ең көп хадис жеткізген. Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадистерін естіп алып, жаттап алатын. Ең көп хадистерді жеткізген Абу Хурайра. Міне, қысқа уақыт болса да пайғамбарымыздың қасында. Ол бастан болған жоқ. Пайғамбарымыздың қасында, демек, Хайбарда болған кезінде келді. Бірақ содан кейінгі жаттаған хадистерінің өзі бүгінгі күні ең көп хадистер болып табылады. Тура сол сияқты Мединаға Эфиопиядағы мұсылмандар да қайтып келді. Олардың басшылығында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның көкесінің баласы Джафар ибн Абу Талиб еді. Яғни Абу Талиб деген көкесі бар еді, ол қайтыс болып кеткен мүшрик күйінде. Бірақ пайғамбарымызға көп қамқорлық жасаған соның балаларының бірі Джафар. Ол Эфиопияда мұсылмандармен бірге болатын. Сол енді Мединаға келіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға қосылды. Олар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға дәл сол Хайбарда келіп қосылды. Сонымен бірге Мединаға Ашарилер тайпасының өкілдері келді. Және олармен бірге Абу Муса Аль-Ашари деген атақты сахаба, көп хадис жеткізген, пайғамбарымыздың серігі болған, мұсылмандардың, сахабалардың ішіндегі ғалым кісі болған кейіннен осы кісілер де сол кезде Мединаға келді. Енді келесі Хижраның 8-ші жылы. Бұл жылда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның әскери жорықтарының бір үлкен жорығы болған Моута жорығы орын алды. Оның себебі Аллах елшісінің саллаллаху алейхи ва саллямның елшісі Византияның императорына жіберілген Шурахбил ибн Амр аль-Ассани деген мынау қазіргі Шам жерінде, Палестина жерінде Ғассанилердің не болатын, иелігі болатын. Олар арабтар болатын, бірақ христиан арабтар болатын. Міне солар, солардың билеушісінің бірі Шурахбил ибн Амр деген Аллах елшісінің елшісін жолда не істеді? Өлтірді. Сөйтті де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің сахабаларынан 3000 әскерді соларға қарсы жіберді. Яғни римдіктерге және сол ғассанилерге қарсы. Және сол әскердің басшылығына ол өзінің сүйіктісі, естеріңде бар ма? Зайд ибн Харисаны онымен бірге Тайфқа барған, оның босатылған бұрын құлы болған, сол менің тіпті балам деп атаған, бірақ Алла Тағала аят түсіргеннен кейін әкелерімен атаңдар деп оның әкесінің атымен атаған, бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сүйіктісі болған, баласындай жақсы көретін болған сол Зайдты ол сол әскердің басшысы етті. Әрі өсиет етті. Егер Зайд өлтірілсе, онда басшылықты Джафар алсын деді. Ал Джафар да өлтірілсе, онда Абдуллах ибн Раваха басшылықты алсын деді. Міне мұсылмандардың сол Шамға қарай бет алып жатқанын естіген Ираклий өзінің әскерімен және кейбір араб тайпаларымен оны қолдаған мұсылмандарға қарсы әскерін көтеріп шықты. Яғни мұсылмандарға қарсы 3000 мұсылманға қарсы 200 000 әскер шықты. Елестетіп көріңдерші балалар. Нендей айырмашылық? 3000 200 000. Яғни бір сарбазға, бір мұсылман сарбазына қаншадан тиіп жатыр? 70-ке жуық кәпірлердің әскері, сарбазы. Бір мұсылманның сарбазы 70 немен қарсы соқсайын деп тұр. Мута деген жерде шайқас орын алды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тағайындаған басшылары бәрі шахид болды. Бірінші Зайд қайтыс болды. Қаза тапты, шахид болды. Содан кейін туды өзінің қолына Джафар алды. Ол Джафардың бір қолын шауып тастады жаулар. Бірақ ол не істеді? Екінші қолымен алып
Туды өзінің екінші қолынан, соны оның екінші қолында шауып тастады. Ол бірақ сонда да туды тастамауға барынша не істеді? Тырысты. Және ең соңында ол қайтыс болды. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам солардың бәрі оған көрсетілді. Өйткені ол Мединада тұрған кезде, мінберде тұрған кезде міне туды қолына Зайд алды, міне туды қолына Джағфар алды, міне туды қолына Абдуллах ибн Равах алды деп не істеп олардың қайтыс болып жатқан кезде көзінен жас ағып тұрды. Және Джағфарды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жәннатта қос қанатты бол ұшып жүр деп айтты. Сондықтан да Джағфар ибн Аби Талибтің лақап аты Зу Джанахайн, екі қанаттың иесі. Осылайша ол мұсылман тарихында белгілі. Өйткені оның шабылған екі қолына Алла Тағала жәннатта екі қанат берді. Шәһиттер жәннатта өзінің орны қиямет күнге дейін белгілі болғанға дейін жәннатқа кіріп қояды олар. Ол жәннаттың құстары болады шәһиттер. Бірақ кейін қиямет күні барлығы біткеннен кейін олар жәннаттағы өздерінің ұлы дәрежелеріне ие болады. Содан кейін Абдуллах ибн Раваха да қайтыс болды. Бірақ олардың бәрі қайтыс болғаннан кейін туды өзінің қолына ешбір шайқаста жеңілмеген Халид ибн Аль-Валид радиаллаху анху алды. Ол әскермен өте жақсы басшылық жасап, яғни әскерге өте жақсы басшылық жасап, әскери қимылдарды сондай бір керемет ұйымдастырды. Және ол не істеді? Ол мұсылмандардың алға кеткен шабуыл жасап жатқан топтарын ізінен сосын бетіп олар қайтып кетеді де, ал мынақтан жаңадан келеді тағы бір топ. Аз болса да ізінен ар жақтан тағы біреулер келіп сөйтіп бірін бірі ауыстырып сол сөйтіп римдіктер ар жақтан мұсылмандар келіп атыр. Келіп атыр көптеп не істейді? Алға қарай ұмтылуға батылмайды. Сөйтеді де олар не істейді? Өздерінің екпінін тоқтатады. Сөйтіп осылайша ол керемет үлгіде өзінің шеберлігімен әскерді басқарып, оларды Аллаһтың дұшпандарынан және мұсылмандардың дұшпандарынан аман есен жеңіліссіз қайтып алып келеді. Және олар қайтып келе жатқан кезде жеңілгендер келе жатыр деп айтып жатады кейбір адамдар. Бірақ пайғамбарымыз айтады, олар жеңілмеді дейді. Олар жеңіске жеткендер дейді. Олар жеңімпаздар деп атайды. Тура сол жылы, яғни біз қай жыл туралы айтып жатырмыз? 8-ші жыл, хиджраның 8-ші жылы. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Мединаға көшкеннен кейінгі 8-ші жыл. Сол 8-ші жылы Бану Бакр деген арабтардың тайпасы, ол мүшрик құрайштықтармен одақтас болатын. Солармен, солардың одақтасы болатын. Солар Хузаға деген тайпаға шабуыл жасады. Ал Хузаға тайпасы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам одақтас еді. Сөйтіп не істеді мүшриктер? Худайбия келісім шартын бұзды. Арнайы бұзды. Және құрайштықтар оны осылайша іштеңке болмайды деп істеді. Бірақ алайда бұл тікелей және ашық түрде келісім шартты бұзу болды. Әлі құрайштықтар білмедік дегенге салғанмен шын мәнісінде олар жасырын түрде, құпия түрде әлгі Бакр тайпасына, Хуза тайпасына қарсы көмектесті, қолдау көрсетті. Міне осы хабар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға жеткеннен кейін енді Худайбия келісімі өзінің күшін жойды. Өйткені олар оны бұзды. Демек мүшриктермен ешқандай келісім енді
Жок. Сүйтті де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Меккеге жорыққа шығуға және Меккені құрайштық мушриктерден азат етуге шешті. Сүйтіп осы мынау бұзылған келісім шартты мушриктер енді көріп тұр ғой мұсылмандар нендей күшейіп кеткен. Осы келісім шартты қайтадан орнына келтірейік, қайтадан қол қояйық деп Абу Суфиян Мединаға келеді. Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямен сөйлескісі келеді. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оны тыңдамайды. Кейін ол Абу Бакрге барады, Омарға барады, кейін Алиге барады радиаллаху анху. Олар онымен сөйлесу үшін, бірақ олар да оған қарсы жауап береді. Яғни өздерінің оны мен пайғамбардың арасына араша түсіп, оны пайғамбарға барып сөйлестірмейтіндігін айтады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол кезде Аллах Тағалаға құрайштықтардың көзін соқыр етуін, яғни қалайша соқыр етуін, олар оның Меккеге жорыққа шығатындығын білмеуін, көрмеуін, естімеуін сұрайды. Әр Алла Тағала оның дұғасына жауап береді. Сөйтеді де ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям 10 мың әскерімен Меккеге қарай жол алады. Осы жолда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға жолда олар тоқтаған кезде Меккеге жақындаған кезде оның ағасы Әл-Аббас ибн Абдул-Мутталиб осыдан таяу уақыт бұрын исламды қабылдаған көкесі пайғамбарымыздың жақсы көретін көкесі исламды қабылдаған сол пайғамбарымыздың алдынан шығып сол жерде пайғамбарымызға қосылады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям енді Аббас Абу Суфиян оның досы болатын. Сөйтеді де ол меккеліктерді аяйды. Өйткені шын мәнісінде олар бәрі туысқандар ғой. Сөйтеді де ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның есегін мініп қайтадан Мекке жаққа қарай шығады. Жолда Алиді көреді. Сөйтіп Алиге айтады: "Мен былай қарай жүре беремін. Бәлкім біреуді көрермін Меккеге бара жатқан. Оларға жеткізсін, әлде де болса кешімес" дегендейше. Яғни әлде болса біреуді көрермін деп. Яғни не істеуге кешімес? Пайғамбарға мойынсынуға кешімес деп. Сөйтіп ол бара жатып Абу Суфиянды көреді. Жанында серігі болады. Олар сөйлесіп тұрады. Олар анау алыста жанып тұрған оттарды көріп тұрған болады. Сөйтіп екеуі әңгімелесіп тұрған болады. Мынау не от? Бұл не тайпалар? Бұлар не істеп жүр деп. Бірақ сонда да олар не істемейді? Ол пайғамбар екендігін, мұсылмандар екендігін ойлап та тұрған жоқ. Өйтіп ойламайды. Бірақ Аббас Абу Суфиян жанына келеді. "Әй Абу Суфиян, ісің бітті" дейді. "Бол енді" дейді. "Егер құтылуды қаласаң, онда мына есектің артына мін" дейді. "Мен сені пайғамбарға апарайын" дейді. "Исламды қабылда" дейді. "Болды" дейді. Сөйтті де ол: "Мынаның бәрі мұсылмандар ма" дейді. "Иә, мұсылмандар" дейді. Сөйтеді де Абу Суфиянды арқасына мініп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға алып келеді. Сөйтеді де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям исламды қабылда дейді оған. Сөйтіп ол исламды қабылдайды. Сосын пайғамбардың көкесі Аббас пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға айтады: "Расында Абу Суфиян өзінің бір мақталғанын қалайтын сондай бір адам" дейді. "Оған бір нәрсе істесеңізші" дейді. Кішкене жүрегін исламға жақындататын. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Біз Меккеге кіргенде кім Абу Суфиянның үйіне бекінсе, жасырынып қалса, сол қауіпсіздікте болады. Кім Әл-Харам мешітінде бекінсе, сол қауіпсіздікте болады. Кім өзінің үйінің есігін жауып қойса, сыртқа шықпай, сол қауіпсіздікте болады" дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Меккеге кірген кезде соғыспаған адамдарға тиіспеді. Тек оған қарсы шол Меккенің көшелерінде мұсылмандарға қарсы қылыш көтеріп соғысқан адамдармен ғана соғысты. Және оған және мұсылмандарға көп жәбір тигізгендермен ғана соғысты. Және олардың қанын халал етті.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye kirgen kezde basını tüsürüp kirdi. Ya? Yani kökregin kerip osı bugünkü günün patşaları nemese bir elde basıp alatındarı nemese ескіге алатындар өйткен жоқ. Өйткені бұл Аллаһтың қаласы еді. Онда соғысу харам етілген. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтты: "Бұл қиямет күнге дейін харам, қорықты жер. Әрі Алла Тағала маған ғана, әрі күннің бірінші жартысындағы, яғни түске дейінгі уақыттың бір мезгілінде ғана маған рұқсат берді." Ал енді ол қиямет күнге дейін бұл жерде ешкімді өлтіруге, ешқандай соғысуға болмайтын жер. Ол Меккеге кіргеннен кейін қағбаны тауап жасады. Яғни мүшриктердің барлығын тазартты ғой, иә? Барлығы енді жеңілді. Мекке енді мұсылмандардың қаласы болды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ең алдымен қағбаны тауап жасады. Бірақ ол ихрам халінде тауап жасамады. Жай тауап жасады. Яғни ақ киімдерді киіп тауап жасамады. Кейін ол қағбаның қарайтын, соның кілтін сода болатын Осман ибн Талхан шақырып алды өзіне. Және одан қағбаның кілтін алды. Сөйтті де ашып, қағбаның ішіндегі және сыртындағы бүкіл пұттардың бәрін сындырып тастады өз қолымен. Сөйтті де Осман ибн Талханға кілтті берді. Әрі сол Осман ибн Талханың ұрпақтары бүгінгі күнге дейін сол қағбаның қараушылары болады. Яғни олар не істейді? Қағбаға қарайды. Соның мысалы қағбаның сыртын, тазалығын, бұзылмауын, солардың барлығы соның кілті солардың қолында. Міне Мекке алынғаннан кейін бұл мұсылмандардың ұлы жеңісі болды. Әл-Фатх деп айтылады. Және содан кейін араб тайпалары көп-көп топ-тобымен исламға кіре берді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға бүкіл тайпа-тайпа болып делегациялар келіп исламды қабылдай берді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Меккені ашқаннан кейін Аллаһ Тағала оған осы қасиетті қаланы бағындырғаннан кейін ол саллаллаху алейхи ва саллям өзінің кейбір сахабаларын Меккенің айналасындағы атақты пұттар болатын, сол үлкен тайпалар соларға кеп құлшылық ететін, табынатын. Міне ол Амр ибн аль-Асты, Суа деген пұтты қиратуға жіберді. Саад ибн Зайдты, Аллаһ оған разы болсын, Манат деген пұтты бұзуға жіберді. Халид ибн аль-Валидті, Аллаһ оған разы болсын, Аль-Узза деген пұтты не істеуге, қиратуға жіберді. Ат-Туфайл деген сахабаны, Зулькафайн деген, Али радиаллаху анхуды тай деген пұтты қиратуға жіберді. Міне осылайша хақ жеңді және батыл өтірік ширк жеңілді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям және мұсылмандар ұлы жеңіске жетті. Аса жоғары Раббымыздан исламды және мұсылмандарды ұлықтауын және мұсылмандарға қайда болса да жеңіс сыйлауын. Мұсылмандардың барлығын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям алып келген саф дінге, оның сүннетіне оралуын. Сол арқылы Аллаһтың алдында ұлықтауға жетуін және сол арқылы ұлы жеңістерге жетуін және олардың жағдайларының жақсаруын сұраймыз. Субханака Аллаһумма ва бихамдик. Ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илайк.